Франциядағы қанды шабуылдардан кейін Филиппиннің полициясы тік тұрғызылып, елдің бүкіл аумағында қауіпсіздік шаралары күшейтілді. Келесі аптада осы елде Азия-Тынық-Мұхит экономикалық ынтымақтастық ұйымының саммиті басталады. Осы бас қосуға 20 мемлекеттің басшылары келуі тиіс. Бүгін таң ата саммит өтетін орынмен оның маңайларын әуеден тікұшақтар ал теңізден жағалау күзетінің кемелері бақылауға алған. 7000-нан аса аралдан тұратын Филиппиннің әрбір аралында қауіпсіздік күштері жоғары дайындыққа келтірілді. Саммит ұйымдастырушыларының мәлімдеуінше қонақтарға төнген тікелей қауіп жоқ, бірақ сақтықта қорлық жоқ екенін айту керек.